Еліміздің әуе қорғанысы күштерінің құрылғанына биыл 21 жыл толды. Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің әуе қорғанысы күштері қазақ елінің әуе шебін қорғауды қамтамасыз етеді. Жылдан жылға техникалары жаңарып, заманауи үлгідегі ұшақтармен толығуда. Мәселен, 2015 жылы сатып алынған Су-30SM бомбалаушы ұшақтары елдің әуе қорғанысын нығайта түскен. Тақырыпты қорғаныс министрлігінің қолдауымен Талдықорғандағы авиабазада болып қайтқан тілшіміз Есенбек Санатұлы сабақтайды. Авиация әуедегі қарсыластың соққыларынан аса маңызды нысандарды қорғау арналған әуе қорғанысы күштерінің негізгі маневрлық әскер түрі. Олар қалқалайтын объектілерден барынша көп қашықтықтағы кезгелген әуе нысаналарын жоюға қабілетті. Әуе қорғанысы күштерінің қару-жарағында күшті зымыран және зеңбірекпен қаруланған жылдамдығы дыбыстан да жоғары түрлі жойғыш истребительдер бар. Солардың ішіндегі ең соңғылары Су-30SM бомбалаушы ұшақтары. Су-30 ұшағы қазіргі заманауи және де осы ұшақтың арқасында біздің тәуелсіз еліміз әуедегі ең алдағы мемлекеттердің бірі болып табылады. Жаңағы үлкен державалардан біз кем қалмаймыз. Лейтенант Мирас Айдарұлының ұшақты тізгіндегеніне 5 жыл айналды. 2 жыл Балқашта курсант болып жүргенде ұшса, Талдықорғандағы әуе базасында 2 жылдан артық уақыт бомбалаушы истребитель басқарып жүр. Соған қарамастан әлі үйренерім көп дейді жас ұшқыш. Ұшқыш ол өмір бақи оқып өтеді. Себебі бәрін толықтай білу мүмкін емес. Егер жерде 5 плюсқа білсең, ауада тек қана үшке білесің. Қазақстан қарулы күштерінің әуе қорғанысы күштері қару жарағы жағынан ТМД елдерінің арасында Ресейден кейін екінші орында. 400-ден аса шабылдаушы және 80 транспорттық ұшақтар, 300-ден артық түрлі тікұшақтар бар. Су-30SM ұшақтарын суға дайындау үшін кем дегенде 1,5 сағат уақыт керек. Арнайы мамандар күллі тетіктерін және май суын тексеріп суға әзірлейді. Бұл ұшақтардың ерекшелігі әуеде қарсыластардың ұшақтарын жоюға және жердегі нысандарды да құртуға мүмкіндігі зор. Жылдам жойғыш ұшақтар 8 тоннаға дейін бомба тасымалдай алады. Оны ұшуға әзірлеу үшін инженерлік техникалық құрам толықтай жұмылдырылады. Әр маманның өз міндеті бар. Бұл жерде инженерлік техникалық құрамның да өзінің орны бөлек. Ол инженерлік техникалық құрамда 8 мамандық бойынша жұмыс істейді. Біреуі сол жаңа айтып өткендей жоғарыда керосин құйғанға, май құйғанға жауап береді. Біреуі ана креслосына жауап береді. Үшіншісі несіне жауап береді? Бомбасына. Біреуі электричество жағынан жауап береді. Ұшқыштар жылына 2 рет толық медициналық тексеруден өтіп тұрады. Бомбалаушы ұшақты меңгерген ұшқыштардың киімдері де өзгеше. Әсіресе мұндай арнайы киімді 8 шақырымнан жоғары ұшар кезде киеді. Осы костюм мына шлангтардың бойынша самолетке қосылады. Самолет автоматикасы бойынша өзі рүлейді, оны давлениесін, воздухын береді. Оның ішінде шлангтары бар полный костюм бойында. Ішіндегі мына жерлердегі полный костюмнің несі бар, шлангтары бар. Сол кезде летчиктің астын, аяғы, мына денесін полный қысады да, басынан кетпей қалады, қан кетпей қалады. Егер басынан кетіп қалса, уже летчик көрмей қалады, то сознание теряет. Жойғыш ұшақтар 500 метр жорғалағаннан кейін сағатына 350 шақырым жылдамдықта көкке көтеріледі. 18 000 метр биіктікке дейін жетіп, әуеде аударылып, төңкеріліп, түрлі жаттығулар жасай алады. Су-30SM истребитель ұшақтарының бір ерекшелігі де осында. Ал жерге қонған кезде артынан ашылатын парашюттің көмегімен тоқтайды. Қорғанысы мықты елдің халқыда қамсыз өмір сүрері белгілі. Талдықорған жанындағы авиабаза еліміздің әуе қорғанысын нық бекіткен. Есенбек Санатұлы, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Алматы облысынан.